әлемдік бәсекелестікке қабілеттікті арттыру Қазақстанның үшінші жаңғыруындағы басты мақсаттың бірі. Осы салаға президент жеке тоқталды. Елбасы өткен жылы жастардың білімін шетелдегі осы оқу орындарында әрі қарай жетілдіру керектігін айтқанды. Биыл аталған бағыт бойынша бірқатар студент тегін тәлім алуда. Олар заманауи бағдарлама бойынша және IT технологиясына сай оқытылады. Нәтижесінде отандық өндіріс заманауи технологиямен жарақталады. Өнім әлемдік бәсекеге қабілетті болады. Студенттер ең алдымен шет тілдерін еркін меңгеру керек. Одан кейін салалық білім беріледі. Биыл бірінші рет осы тегін кәсіби білім беру мәселесі бойынша балдар қабылдауға программаның бәрін дайындап қойды. Енді сол программа әлемдік деңгейге сай болу керек. Әлем деңгейдегі программамен оқыған бала сол бәсекелестікке қабілетті маман болып шығады.